Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасында жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта Қазақстанның халық әртісі, профессор, режиссер Есмұхан Обаев мырза. Есмұхан аға, қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай аға? Көңіл күйі өте жақсы. Мен аспаннан Алматыға қарап отырып, өзгерісін көріп, жақсылықтарды көріп, мен жерін театрымды көріп, және сен сияқты баритон ведущийді көріп. Баяғы ұлы дауысты журналистер есіме түсіп, қуанып отыр. Бәрекелді аға. Левитандар осылай сөйлейтін ғой, дәл өзіңіз сияқты. Мына қазаққа құдай дауысты көп бермеген ғой. Мысал үшін қазақтың ұлы актерларының ішінде Нұрымханнан мықты дауысы бар ешкім жоқ. Ыдырыстан Нұрымханнан міне дауысы бар актерлар. Мына асекеңдер, сәбиттер енді ол дауыс бар, бірақ анандай емес. Сенің дауысың керемет актерский екен. Есмұхан аға, кеше ғана Әуезов театры, Әкем театры өзінің 90-шы көктемін тойлады. Құтты болсын. Осы 90 жылдықтың бір төрінде тұрып, биігінде тұрып, алда не көрінеді аға? Арттан не байқайсыздар? Мынау бір өзі дүниеде бір қызық жайттар болады. Мысалы үшін мынау жақсы келген адам алдына қараса, онша үміттің көп көлдіреңі биігі көріне бермейді. Артыңа қарасаң, талай адам жоқ. Замандасың жоқ, кешегі әріптесің жоқ. Бүгінде кішкене жаңғысырап қалғаныңды, әлгі кішкене жасқа байланысты, жаңа көшті бастай алмай, ескі көшке үлесе алмай дейтін алаштардың сөзі сияқты. Сондай ашшене болады. Енді мынау театрда, құдай шүкір, бұл болашақтыкі театр, бүгінгі күндікі театр, көрермендікі театр, көпшіліктікі театр, ойдікі. Жалпы театр деген нәрсе бұл адам үшін жаратылған дүние. Адамның мұңы, адамның құқығы, адамның болмысы, адамның жақсылығы, адамның хайуандығы, адамның жауыздығы, адамның биіктігі деген сияқты. Сол адам тақырып болмаса көрермен келмейді. Сол тақырыптың ішінде 20 шақты жыл жүргенімізге бақыт санаймыз. Азаматтық дауысымыздың шыққанына, орыс айтқанда гражданский позиция дейді. Сол театрда дауыс айтып, уақытпенен үндесіп жұмыс істеудің өзі, құдай біледі, екінің бірінің қолынан келе бермейді. Оған адам бір бақ ретінде. Осы театрдың 90 жылғы тарихының 50 жылында мен білсем осы театрды, сонда мен көп адамдар көрген боламын. Осы театрдың негізін қалаушы, бірінші классиктері, Асынаға әділдейміз, негізін қалаушы. Қазақ өнерінің пионерлері, солардың бәрін көрдім. Қалеке Қуанышбаев деген ағаларыңды, Серке Қожамқұлов деген, Қапан Бадыров деген, Елубай Өмірзақов деген, Шәкен Айманов деген, Құрманбек Жандырбек мына осылай кете береді. Солардың көбіменен жұмыс істеген ме уақыт санаймын өзімді. Сол кісілермен 3-4 спектакль қойып, бала кезімізде бір 20-ның үшеуіне келіп, үшінші курста жүрген кезімізді осы театрға шақыртты. Содан бері осы театрдың құлымыз ғой. Осы театрдың күлін сыпырып, шамамыз келгенше еңбек ететін қазақпыз. Жалпы бұл театр қазақ өнерінің қарашаңырағы. Бұл қазақтың профессионалды өнерінің қарашаңырағы. Өйткені қазіргі Қазақстандағы 24 театрдың бәрі осы театрдың шенелінен шыққан көгілші айтқанда. Әлгі орыстардың кейбірі айтып жатады, бізде 100 жыл толды, 200 жыл толды, олай бола береді. Олар кезінде сол Ресейден, ортадан, көрші мемлекеттерде, көрші облыстарда, Петропавлдың ары жағынан, Павлодардың ары жағынан орыс труппалары келіп, театр құрып, өздері жұмыс істеп кеткен. Ол енді қазақ театрына ешқандай көп шаруасы жоқ. Ол труппалардың еңбегі. Сондықтан қазақ театрының еңбегі осы 90. 26 жыл, 13 январ қазақтың профессионал театрының үкіметтің қолға қойылған жарлықпенен халқына қызмет істей бастаған күні сол 26 жыл болады. Бірінші Әуезов пен Көкше Кемеңгеровтің пьесаларымен дүниеге келген сол театрымыз бүгін 90-ға келді. Ең үлкен театр. Құдайға тәуекел сол 90 жылдығында бұл жерде Мұхтар Әуезовтен бастап, Ғабит Мүсіреповтен бастап, Сәкен Сейфуллиннен бастап, Бейімбет Майлиннен бастап,
Жұмат Шаниннан бастап бәрі осы театрда еңбек еткен адамдар ғой. Бұл қазақ театрындағы бар бетке ұстайтын болмысты көрсететін театр. Қазақтың режиссурасы қазір қай кезеңде? Қазақтың актерлік мектебі қай кезеңде? Ілесе ала ма Европа мектебін ілесе алмай ма? Қазақтың режиссурасы, драматургиясы. Бүгін драматургияда кім біз? Кімді қойып атырмыз? Кімменен елге басқа жұртқа танылып атырмыз? Міне осының бәрі үлкен сұрақ, бірақ танылып атырмыз. Құдайға шүкір, Әуезов кетіп қалды деп о дүниеге бәрін жауып қойып, теріс қарап отыруға болмайды ғой. Әуезовтен кейін де қаншама драматургтар шықты, ол кісінің артынан қалтайлар шықты. Аға, осы орайла сұрақ қойғым келіп отыр өзіңізге. Осы жаңа 50 жыл деп жатырмыз, 90 жылдық деп жатырмыз. Осы театрдың дамуы да, бір 90 жылдардағы құлдырауы да барлығы сіздің көз алдыңызда ғой. Бәрі көз алдымда. Осы бүгінгі театрды қалай бағалар едіңіз? Театр өнерін жалпы қазақстандық. Бүгінгі бір алыс жақын шетелмен салыстыра отырып, не айтар едіңіз? Бүгінгі жалпы қазақтың театр өнері өз биігінде деп айтуға болады. Ол өз биігі қай биік өз? Жаңа құрылған қазайдайын. Жаңа құрылған театрлардың актерлік мектебі, білім дәрежесі, интеллектісі басқа мемлекеттермен салыстырғанда солармен пара-пар. Мысал үшін. Бұл театрға былтыр ғана мені шақыртып, Йонис Вайткус деген Литваның ол режиссер спектакль қойды. Сонда әлгі қойғанда ол не только өзінің спектаклін, біздің мектепті іздейді, біздің актерлық бағытты іздейді, бағдарды іздейді, актерлық эмоция. Бұл қазақ адамы менің пайымдауымша, бұл актерға өте жақын халық. Актер мысал үшін үндемей отырып бәрін сезіп отырады. Актер ойлап отырады, ой жүйесі арқылы көрерменге жеткізіп отырады. Актер ашуланса қопарады темперамент таудай. Міне осының бәрі актерге тиісті қасиет біздің қазақта бар, біздің ұлттық санамызда бар. Бізде халық тез көтеріле қоймайды, бірдеме деп айғайлап шыға келмейді. Баппенен отырады, сүрінгенін бір оянса, шықшытыңды сындырып екі аяғыңды екі жаққа жібереді де, міне өмір мынау деп көрсетеді. Сонда бұл эмоциональный халықтың, ішкі тәрбиелі халықтың, интеллектуальный халықтың өз бетінше барып ішкімен соғыс ашпайтын, ішкімнің көзін шұқымайтын. Ал Можан Томбай жуасты емес біздің халық. Құдайға тәуба. Халықтың сознаниесінде, ойында бір үлкен саналар жүреді, ол ұлттық сана. Но театр ұлттық санадан шықпаса, онда театр болады. Егер театр кім көрінгенін қайталап, кім көрінген бір жасалып жатқан эксперименттерге шапқылап жүретін болса, ол театр емес. Біздің театр СНГ-дағы бұрынғы. СНГ-дағы. Міне қасымыздағы өзбек театры, қырғыз театры. Қырғызда режиссура жақсы болды. Қазір қырғыз театрлары тоқырау үстінде. Аға, ойыңызды бөлейін, кешіріңіз. Өзбек театрлары тек ұлттық қана қағидада қалып қойды. Ал біздің театрда Шекспирің де жүр. Чеховың да жүр. Әуезовің де жүр. Бүгінгі Сұлтанәлі Балғабаевың да жүр. Бүгінгі драматургтардың бәрін пешшір кеше қазір драматургиядан конкурс жария тәуелсіздік туралы. Өзің сияқты жас жігіттер пьесаларыменен содан лауреат атанады. Біз солардың пьесаларын алып қоямыз. Олардың дүниетанымы басқаша, олардың көзқарасы басқаша. Жаңа осы біздің қазақ халқының мінезімен бір актерлық өнерді байлап жатырсыз ғой аға. Иә, жақын. Осы бұдан қандай ой шығаруға болады аға? Демек жалпы халықтың, жалпы массаның бір образын біздің актерлар соның көрінісі деп деген ойды айтқыңыз келе ма аға? Театр бұл ұлттық характерге, ұлттық мінезге жақын. Мысал үшін адам тегіннен тегін отырып жыламайды ғой. Я мысалы тегіннен тегін отырып күлмейді ғой. Соған ой түрткі болды, ар жағыңызда ой бар ғой. Бірдеме түрткі болады. Сондықтан ылғи түрткісіз өмір сүрмеген қазақ біздің. Әлгі қазақ бір кебісті бір кебіске сұқпаса тиіш отырмайды дейді ғой. Сол сияқты мына біздің театр өнерде осындай. Бұлар тиіштігі емес, іздеу үстінде. Қазір сол жас балалардың көкей кесті мәселесі олай жас режиссерлардың. Мені көрсін деп, мені көріп керегі жоқ. Ұлттық сананы көрсін театрдан, ұлттық болмысты көрсін, ұлттық мәдениетті көрсін, ұлттық достоинство дейміз, халықтың барын. Жомарт кім? Қазақ. Ұялшақ кім? Қазақ. Батыр кім? Қазақ. Басқа халық жоқ па дейсіз ғой? Бар, бірақ біз ешкімге ұқсамаймыз. Құдай бізге тілеуді берген халық. Біз кең қолтықпыз, қолтығымыз, қолымыз кең.
Сүнген Алла Тағала осыншама жер, осыншама табиғат, осыншама Қазақстан білейін народов Қазақстан. Шетінен бәрі жүрген өз бір, оларды адам ғой, біздің қазақ болып кеткен жоқ қой, бірақ қазақ болайын деп тұр ғой. Соны қазақ болдыру, бір ұлт болдыру, бір шаңырақ астына сыйыстыру мен дәміңді татып отырып енді саған ешкім балталақтыра қоймас деп ойлаймын. Сондықтан осы мынау көп ұлтты болғаннан кейін тағы да қазақтың кеңдігіне жатады. Аға жаңа өзіңіз айттыңыз, осы қазақ театрының пионерлері, қазақ театрының ең алғашқы корифейлерін жаңа көрдім, олармен жұмыс істедім. Енді сол азаматтармен бүгінгі театрдың, жалпы бүгінгі қазақ өнерінде жүрген азаматтарды бір ойша салыстыра аласыз ба? Енді бәрібір қазіргі қазақ өнерін жасап жүрген, осы қазір жер басып жүрген азаматтар ғой. Әрине. Салыстыра отырып не түйесіз, не ойлайсыз? Не жетіспейді? Мына қырымызды бәлкім дамытса болар еді деп, үлкендерден не үлгі алуға болар еді деген сияқты ойларға берілесіз ба жалпы? Үлкендерден алатын үлгі көп. Қараңыз, мен 23 жасында келдім, бағыма әлгі үш алмаған бұйырды спектаклімді. Қапаң Бадырып, Серке Қожамқұлов, Елубай Мырзақ. Біреуі Ботпайды ойнайды, біреуі Шорманды ойнайды, біреуі Жаймысаның қарсыласы Мұстафаны ойнайды. Өзім ғана туралай дейді. Сол үш жалдың мүмкін кеңдігіне мен сол театрда әлінгі дейін жүрген шығармын. Жоқ, театр қарағым, мынаны қарашы, мына бөрікті сен маған кигізіп қойдың әсім қарайналайын, бұл орта жүздің бөрікі. Мен кіші жүздің бөрікін киюім керек бұл жерде. Мен өйткені кіші жүзден келгенмін дейді, көрдіңіз ба соны? Поправить етіп отырады. Тарихи ошибка жібермеу үшін. Сөйлеу манерасында, я мысалы темперамент бірдемесінде енді бұлар жайымысы болғаны кейін бәрі сол ұлы елу академик шыққан Баянауылдың адамдар ғой. Сөйірдеген Ақпеттауды қой, мұны ең простойы десекте қазіргі савременник Олжас Сүлейменов қойынды. Шәкен Айманов, Қаныш Имантаев. Айта берсеңіз сол ұлылардың туған жері. Сонда мынау ұлттық өнерді алып келіп жеткізгенде сіздің санаңызға және сіздің үмітіңізді үзбейтіндей ғып келетін болсақ, онда оқыстардың еңбек көп. Олар ұлттық мінез жасауда көбінекей лабораторный методпен жасайды, зерттеген методпен. Олар зерттенпаз адамдар. Еш нәрсені шатастырмайды. Мен Шекспирдің киімін Гогольге кигізіп ойнайсақ деп болған. Міне бұлардың заслугасы. Бұлар бәрін. Мысал үшін шешейлеріміз, ана жас актрисалар киім киіп шыққан кезде соның шашпауына дейін түзетіп береді. Қарағым, мына өргенің дұрыс емес. Мына оң жағына салу керек. Мынаны деме, маңдайыңды былай жаппау керек. Мынаны түсірме. Міне осының бәрі мектеп қой. Аға, сол ақсақалдардан бір атап айтып бере аласыз ба? Осы бүгінгі жас өнерде жүрген азаматтардың үйренері мынау деп, үлгі қыл. Реалистік, таза, шындық мектебі. Ол үлкендерден қалған. Сахнада алдап саусақ көрсетіп, емесе өтірік күліп өтірік ойнау қолмайды. Сахнада егер әртіс өтірік өмір сүрсе, онда ол әртіс емес. Ол, біз оны школа представление дейміз, ондайды. Сондықтан біздің сол мектепті балалар сақтауға тырысады. Сол мектепті ана үлкен кісілерден мен алып қалсам, Асан Әлі алып қалса, Қазы Тұңғышбай алып қалса, Сәбит алып қалса, біз соналарға жеткізіп береміз. Шама шарқымыз келгенше қосамыз, толықтырамыз, өзгертеміз. Мысалы үшін қазір бірақ нәрсені айтайын мен сізге, олар пионерлер қазақ өнерінің, олардың жасағанының бәрі Құдайға шүкір іске асты, қазір үлкен мектеп болды. Соларды қазір көрген жастар, мысалы үшін қазір Әмірені қосып қалаңыз, пластинкасы тыңдасын. Әмірі дегендерің қосу? Ой, жымай, біздің Қайрат Нұртас Мұрадан жақсы айтады ғой. Солар ғой Әмірі, бұл не дейді? Әй, көк, ол кезде техника нашар, жазу методы нашар. Сүнген оғысының оншама мүмкіндігі де болған жоқ, сол Парижде жазып салуға. Сондықтан олардың сол бізге бастап бергені, сол ең құрметтісі де, ең құндысы да. Бүгінгі балалар сол мектепті оға шейін бір нашар мектеп, осал мектеп деп қарамайды. Осал болу үшін дәріс болу керек.
сол актер соның ішкі әлеміне кіреді ғой. Өмір сүреді ғой солай болып. Сондықтан бұл актердің өзі жарықтық бес аспап қой. Бұл бүгін патшаны ойнап отыр, ертең қайыршыны ойнайды. Бірсі күні ұлы батырды ойнайды. Арғы күні бір болымсыз бір сатқын біреуді ойнайды. Соның бәрінде күн дауысып отырады ғой, ішкі состояниесі. Көзқарасы, өмірі, тартысы, білімі. Әртіс не құрын білімдер болса, Нұрмұқан Жантурин сияқты. Дүниедегі ең оқитын актер сол. Кеше ме барыс алдың күні ме? Менің тағы бір мақалам шықты, мына Алматы ақшамына Қасым Жақыбаев туралы. Қазақстанның халық әртісі. Керемет актерлер болған. Солардың көбі жазылмай қалған. Кейбіреуі журнал шығарып үлгерді, кейбіреуі фото журнал шығарып. Сол кезде материал жоқ қой. Түскен телевидение жоқ. Кеше 90 жылда біз әбден іздеп итіміз шығады ғой соларды. Қазір соны жазып алып отырмыз. Мен осы театрда 15 жылдай басшы болған адаммын. Директор һәм бас режиссер. Сонда мен 24 спектакль жазып алдым. Көздір Майханвалар бүгін тауып аласың, Букеевані тауып аласың бүгін. Ыдырысты тауып аласың, Нұрмұқанды тауып аласың. Міне, оның алдындағылар туралы запись абсолютно жоқ. Почти жоқ. Почти жоқ. Суреттер бар енді, ол сурет немене, чорнан белый. Суреттен ештеме шешуге болмайды ғой. Даусына естімегеннен, көзін көрмегеннен кейін, оның істеген сахнадағы әрекетін көрмегеннен кейін. Сондықтан бүгінгі күнде оларға мектеп болатындай материалдар аз. Көз көрген адамдар бірер саран, мына мен сияқтылар мысалы үшін, айта келе өзінде қосып жібереді, мен ондайға жоқпын, мен өзім туралы жоқпын. Өзім солармен қызметтес болған ма, солармен бірге жұмыс істеген ме, Алланың берген мол сыйы деп бағалаймын. Бәрекелді аға. Аға, жалпы кино туралы, жалпы театрдағы бағыт туралы сұрағым келіп отыр. Ол қандай бағыт? Идеологиялық бағыт. Біз қайда бағыт алып бара жатырмыз? Және жалпы театр көрерменнің де, жалпы киноның да, жалпы көрермендердің, жалпы қазақ халқы ғой енді былайша айтқанда. Алар пайдасы қаншалықты мол болып тұр? Идеология, театр ол идеология. Бірақ ол біреудің сойылын соғатын. Яғни біреудің жоғын жоқтайтын емес. Бұл өзіндік мышлениесі бөлек, ой әлемі бөлек, идеологиясы бөлек. Театр деген, мынау көрерменнен бір-екі адым ілгері жүру керек дейтін менің ұстанымым бар. Өйткені театр көрерменнен қалып қойса көрерменге қалады. Керісінше көрермен театр тәрбиелеп кетеді ғой. Керек, керек, жары, ауандай да көрермен бар. Қазір біздің бәрін көз ашықты көрермендер. Бұның бәрі күнде телевидение көреді. Күнде суырып алып не көремін дейді соны көреді. Олар қаруланған көрермен. Баяғы көрермен жоқ, саусағын көрсе болды, қаққалап күлетін. Қазір ойшыл көрермен. Қазір талғампаз көрермен. Требовательный деген не? Театрдан требовательный. Давай. Жүнді ойына көрсе. Кеше мен көрдім Лорен Сальвияны, ағылшынның ол актерін. Кеше мен көрдім Смақ Туновскийді. Кеше мен көрдім Бәленбайларды. Бізде неге ол жоқ деп дұрыс айтады. Біз бүгінгі күнменен бірге жүріп отыруымыз керек театр. Сондықтан ол идеология. Леонид Ильич Брежневтің генеральный секретарь болды. Соның туған күнінде міндетті түрде спектакль қою керек. Қазақстанның 50 жылдығына міндетті түрде қою керек. Үкіметтің Россия патшалығының 250 жылында қою керек. А қазір Құдайға шүкір, егеменді ел болғаннан кейін, тәуелсіз ел болғаннан кейін театр да тәуелсіз. Театр өзінің репертуарын таңдап алуда еркіндік берілген болған. Мына біздің егемендікпен бірге еркіндік те келген, тәуелсіздік те келген. Жыл сайын тәуелсіздік тұғыры дейтін фестиваль өтті. Драматургтерден, жас драматургтерден, кәрі драматургтер. Особенно бізде кәрілер көп қатысады. Менің құрдастарым отырса болды, сыза бастайды ғой пьесаны. Әкеледі міне гениальный деп. Ал гениальный кейде болмай қалады гениальный. Сондықтан сол идеология бұл жағынан сау. Мысал үшін кинода. Кеше ғана айтасыз ғой, кеше ғана түсірдік қой бір фильмді, автобиографический, да. Ондай фильмдер түсіру керек. Назарбаев ұлы тұлға. Назарбаев тәңірдің қазаққа берген сыйы. Ұлы көсем, дүние әлемге аттарылған, халқын ұстап келе жатқан, халқына 40 жыл басшы болып, күндізде түнде халқыменен бірге күрсініп, халқыменен бірге оянып отқан адам. Ол туралы мысалы үшін неге фильм қойма? Жастық шаққа саяхат. Ол жастығында ештеме жоқ. Арманшыл бала самолетпен ұшам дейді.
Теміртауға барып оқиым дейді, Украинаға барып инженер оқиым дейді. Содан басталды ғой тарих. Ылғи шындық үшін күресет қаланың әкімі Қарағанды қаласын құқандайды. Ал бұның бәрін елдер ойлауы мүмкін ғой. Назарбаевқа не жетпейді, кино түсірбатып. Керек ол тарих үшін, келешек үшін керек. Ертең 50 жылдан кейін Назарбаевтың тілкі площадьтан ғана көреміз ба? А өмірін көрейік, қиындықтарын көрейік. Анау шешесі өлген сахнада қалай жылайды? Адам, керемет адамдың осы ой сананың барын қозғап жібереді. Но бұл енді кино солай қойды деп, Азатының қасында міне қазір шығып жатырмыз. Жәнібек пен Керей туралы фильм, қандай керемет фильм болады, Құдай қаласа. Кеше ғана Бауыржан туралы үлкен тарихи фильм шықты. Мен мына телефильмдерді айтпаймын. Қазақ фильм, профессионалды өнер ордасы тудырған фильмдерді ғана айтамын. Әйтпесе күнде үйдегі фильмдер көбейіп кетті, оның керек не бізге мысалы үшін? Вот міне идеология жаман. Қайда бара жатсың, кімге бардың? Қашан келдің? Ойбұрмай, жүдеп кеттің ғой. Ойбұрмай, сен қалай адам болар екенсің? Осының бәрі сол кино ма? Не тартыс жоқ ішінде. Не ойлы бір саналы, ой қозғайтын проблема жоқ. Проблема. Проблема болмаса, театр өнері де, кино өнері де жоқ. Сондықтан кинода да, театрда да ол өзінің заманына қарай жұмыс істейді. Сондықтан заманына қарай идеологиясы. Ал екеуі де халыққа үлкен әсер беретін, халыққа үлкен ой салатын, халықты үлкен қозғайтын, керек пе, халыққа бағдар болатын шығармалар. Сондықтан ондай шығармалар театр ісінде жүру керек деп ойлаймын. Театрда да театр мемлекеттікі. Мемлекет қаржыландырады. Мемлекет ұстайды. Мынау театрды ұстап отыру үшін айына маған қанша миллион ақша керек суы менен буын төлеу үшін. Аға, шәкірттеріңізге ең бірінші нені үйретесіз? Қай кезеңде болсын адам бірақ нәрсеге меніңше жақын болу керек. Ізгілік пен шындық, тазалық. Өз таза адам өз солай, өз бір Қожа Нәсір сияқты болып жүрді ғой. Оған ештеңенің керек жоқ. Ел аман, жұрт тыныш болса, өзінің халқы аман болса, бала шағасы болса, тыныштық болса болды. Ал егер бір адамның тыныштығы бұзылып, сознаниесінде бір Құдай бермесін басқа мемлекеттегі бір бәлелер болды ма, біздің қазақ қайғыдан өліп кетеді, далаға шықпай-ақ. Ішіне іш құса болып өліп кетеді. Өйткені бұл бәрін дүниесімен, жанымен қабылдайтын халық. Біздің мінез солай. Аға, осы көз алдымызда бір әдемі қартайған адамсыз. Жалпы осы әдемі қартаю үшін жастық шақта не істеу керек? Әдемі қартаюдың бір үлгісі, бір тәртібі бар ма? Білмеймін енді қалай екенін. Әйтеуір бірінші отбасының тыныштығы, отбасының жақындығы, отбасының тазалығы, отбасының сыйласымдылығы. Егер үйде келінің кердеңде былай кетіп қалса, я болмаса балаң Әш ал, болды, тар деп сұа, одан қалай өмір болады. Адамның ниеті жақсы болу керек. Жақсы ниетпен болса, Алла Тағала жаңа айттым ғой басында. Жақсы адамдарды ғана қолдайды, таза адамдарды қолдайды. Сондықтан мен тазалығымды жоғалтпай, мүмкін әдемі қартайып келе жатқаным сол шығар, елге сүйкімді. Мынау театрдың есігін ашсам, бәрі жүгіреді оқушыларым бәрі. Оқушыларым осы әріптестерім бәрі. Күнде бұрын көрмей қойса, қайда болдыңыз? Кеше тамерісті болған жоқсыз ғой деп шыға келеді. Мен оқушыларымның алды өзімнен 4 жас кіші. Консерваторияны бітіргеннен кейін 24-те уже осы институтқа консерваторияның факультетіне актер мамандығына сабақ беріп келдім. Бітіресіз ап, 4 жас. Сонда менің оқушыларым халық әртістері. Ғазиза Әбдінәбиева деген. Досхан Жолжақсынов деген. Нұрғанат Жақыпбаев деген. Ахметовтың бәрі халық әртістері. Менен 4 жас кіші. Доспыз. Енді олардан кейінгі менің выпускыларымды санасаң, биыл бітіріп келген мынау балдарым, Құдайға шүкір, олар енді бар жоғы 19-да. Бұлар 16-та түседі бізге. Сол 3-ші курстан жұмысқа алып аламыз. Қазір бізде 3-ші курстың 10 шақты студенті жұмыс істеп жатыр. Солар қараймыз, таңдаймыз. Талантты болса алып қаламыз. Аға, қандай арманыңыз бар? Арман көп. Арман ел тыныш болса екен. Көсеуім қазақ халқым аман болса екен. Ел жұртым берекелі болса екен. Құдай бергенін алмаса екен.
өзі құдай берген халықпыз ғой. Сондықтан кеңдігімізге кемдік түспесе екен. Бүгін ел болып, әйтеуір ынтымақта жүрсек, тыныштықта жүрсек, жер сілкінбесе, су баспаса, топан су жүрмесе, кейбір оңбағандар сұқ көзбенен теріс қарамаса бізге. Осыншама жер бар, осыншама байлығы бар, неге осыларға керек осының бәрі деп. Соны бәрін кеше алып келген, бұны халық үшін қалдырған біздің ұлы тұлғаларымыз кеше ғана міне бүгін жүрміз, спектакль жүріп жатыр. Керей мен Жәнібек, Алмас қылыш деген. Міне сол ұлы бабалар алдында біздің ұрпақ бүгінде міндетті түрде қарыздар. Сол қарызы парыз болмай аман есен өлсін. Халқым жасасын. Неден қорқасыз? Құдайдан қорқам, бірінші басқа неден қорқам? Ардан қорқам, Құдайдан қорқам. Бір әттегіне жасақ қойдым ау деп, неге осын айта салдым, мана жүдек қалды, айналайына үйіне барып қайғырды ау деп телефонды алып, ей көкедай, алдыны мен келшегіміз қайта бір разбор жасайық рөлді. Кеше шықпай жатыр Жәнібек. Анау бала жан салып жатыр енді, бар сол. Енді кішкентай ғана жетпей тұрды. Таланттың ұшығы түгел бере берме 90%. Солар дегеніне жетіп тұрса, біздің артымызда осындай мектеп қалса, біздің артымызда тәрбиелі, биік, мансапты, халықшыл, ұлтшыл актерлер қалса, елге көрінгенде көрінетіндей сымбаты бар, қаз Құдай ұшқыр. Бірде 76-тан төмен әртіс алмаймыз, конкурс болды. Сол барлық жақсылық аман болсын, ел аман болсын болды. Қандай өкінішіңіз бар, аға? Өкініш көп-көп жерде шешіп тастайтын жерде шеше алмағаныма өкініштімін. Мысал үшін, мен бір жерде қырғызға бардым, қырғызда спектакльдер қойдым, қырғызға ұл болып кеттім, қыз болып кеттім. Сол жерде мені 2 жыл күтті шақырып. Кетіп қалуым керек еді, ол кезде қырғыздың театр әлемі ең биікте тұрған. Сосын бір жағын ойлаймын, Құдай сақтаған екен ғой, аман есен қалған екен ғой. Неге қарап қуанасыз сіз қазір? Күннің шыққанына қуану керек. Күн мұңаймай, қызармай, долданбай, бір үмітпен шықса жайдары күнге қуану керек. Кешеде кетіп бара жатқан халық мүшілеймей, бүксеймей, күліп, аршындап басып бара жатса соған қуану керек. Қоғамның тыныштығына қуану керек. Бүгінде біз енді көрдіңіз ғой енді бір какой-то бір 20 жылдың ішінде қандай халықтық үлкен мақсаттарға жеттік. Мына 30 жылдығымыз бар, 50 жылдығымыз бар, программамыз бар. Бұрын мысал үшін мынау Талдықорғанға 10 сағаттарын жететін едік қой. Кеше мен келдім, жол дегеніміз тақтай. Сол қыста тайғанақ болмайды екенбіз, соны ойлап та келе жатырмын. Сондықтан осының бәрі қуаныш. Бәрекелді аға. Қуана білу керек. Уақытқа қуана керек, Құдайдың берген ниетінде қуана керек, Құдайдың берген бір адамға деген бір жақсы бір несібесіне қуану керек. Несібелі елміз ғой, берекелі елміз. Сонда Құдай берекесін алмасын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Рахмет аға, осылай уақыт бөліп Асыл-арнаның студиясына келгеніңізге алғыс білдіреміз. Аман болыңыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Аман болыңыз. Сіздер аман жүрсіңіздер, біз Құдайға шүкір, біз біраз жасауын жасадық, көруін көрдік, ендігісін Алла біледі. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Қазақстанның халық әртісі, профессор, режиссер Есмұхан Обаев. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық жас қазақ ұлттық апталығының алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.